Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында көкейте сұхбат хабарының кезекті саны. Бүгінгі пандемия уақытында елімізде тұрақты діни жағдайды сақтау үшін сарапшылар өз назарларын көптеп әлеуметтік желілерге аударуда. Бұл тұрғысында біздің өңірде қалыс қалып отырған жоқ. Бүгін хабарда біз осы жұмыстардың қалай жолға қойылғандығы жайында әңгімелеспекші болып отырмыз. Ал бізбен онлайн байланысқа шығып отырған қонағымыз Қостанай облысы әкімдігінің дін істері бойынша басқармасының бас маманы Сапарғали Әкімбекұлы Әбдиев. Қош келіпсіз. Сәлеметсіздер ме? Сапарғали Әкімбекұлы, осы біздің қазіргі карантин жағдайында сіздердің жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Әңгімеміз осыдан бастайықшы. Жалпы енді карантин уақытында, қазіргі карантин уақытында діни бірлестіктермен жұмыс шарасы мынау жағдайға қазіргі пандемия жағдайының шеңберінде жүргізіліп жатыр. Енді қазіргі бас санитарлық дәрігердің қаулыларына сәйкес қазіргі уақытта діни бірлестіктердің қызметі тоқтатылып тұр уақытша деп айтуымызға болады. Соған байланысты діни бірлестіктердің басшыларына, жетекшілеріне осы санитарлық эпидемиологиялық жағдайлардың нормаларын, талаптарын сақтау жөнінде тиісті мағлұматтар, мәліметтер жеткізілген. Осы бағытта талаптарды, осы бағыттағы талаптарды сақтау жөнінде тұрақты түрде діни бірлестіктердің жетекшілерімен байланыста байланыс арқылы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп отырады. Жалпы діни бірлестіктер тарапынан қазіргі уақытта қандай да бір жаңағы заң бұзушылықтар немесе карантиндік режимнің талаптарын бұзушылықтар нормалары байқалып жатқан жоқ. Түсінікті. Жалпы Сапарғали Әкімбекұлы, мынау біздің тілшілер сіздердің қызметкерлеріңізбен кездескен кезде мынау діни бағыттағы сайттар саны өсіп отыр деген еді. Ол неге байланысты? Діни бағыттағы сайттар дегенде енді бұл діни бағыттағы жаңағы экстремистік материалдар. Жалпы Қазақстан Республикасында 2019 жылдың сәуір айынан бастап мынау интернет жүйесінде экстремистік материалдардың жаңағы таралуын анықтау мақсатында кибернадзор жүйесі, кибер қадағалау жүйесі енгізілген. Бұл жүйеге биылғы жылы 7200 материал енгізілді. Мы біздің тарапымыздан оның зерттеулеріне нәтижесінде сараптамалық қорытынды 10641 материалы экстремистік болып танылған. Бұл материалдар одан ары жаңағы бұғаттауға жіберілді. Осы бағытта қазіргі уақытта сонымен қатар мынау аналитикалық интернет карта деген жүйе бұл да республика бойынша жұмыс істейді. Осы бағдарлама бар. Бұл бағдарламаның негізі Қазақстан Республикасының азаматтарының, жеке азаматтардың қандай экстремистік немесе қандай сайттарда, қандай материалдарда отыратын жөнінде анықтауға бағытталған. Бұл бағыт бойынша да басқарма тарапынан басқарманың ведомстволық бағынышты мекемесімен бірлесіп бұл бағытта да жұмыстар жүргізілуде. Биылғы жылы жаңағы аналитикалық интернет карта дейді, осының нәтижесі бойынша биылғы жылы 9 адам әкімшілік шараға тартылды. Әкімшілік шараға тартылып, соттың шешімдерімен тиісті әкімшілік айыппұлдарға салынды. Негізінен бұл тұлғаларда әлеуметтік желілерінде экстремистік материалдар болып танылған, соттың шешімімен материалдар сақталған. Немесе діни уағыздар, діни кітаптар, немесе қандай да бір діни бағыттағы идеологтардың лекциялары деп айта отыр. 9 адам сонымен қатар мүмкіндігін экстремистік материал болып табылуы мүмкін деген бағыттағы одан әрі оларға жол бермеу үшін жаңағы аналитикалық картаның нәтижесінде жаңағы
ВКонтакте әлеуметтік желісінде отыратын қолданушылармен түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Түсінікті. Ал енді мына облыста 21 ақпараттық түсіндіру топтары да жұмыс істейді екен. Олардың құрамына кімдер кіреді және аталмыш топтың басты жұмысы бүгінде неден тұрып жатыр? Соны айта отырсаңыз. 21 облыстық дін істері басқармасының тарапынан 21 ақпараттық түсіндіру тобының жұмысын қадағалайды. Бұл 21 ақпараттық түсіндіру тобы қалалық аудандық әкімдіктердің жанында, сонымен қатар басқарманың жанында облыстық ақпараттық топ. Ақпараттық топтың негізгі мақсаты бұл мақсатты аудиториялардың арасында діни құқықтық сауаттылықты көтеру, діни экстремизм, терроризмді алдын алуға бағытталған түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Сонымен қатар жаңағы Қазақстан Республикасының дін саласындағы заңнама нормаларын түсіндіру бағытында, жаңа экстремизм мен терроризмге қарсы күрес жөніндегі мемлекеттік бағдарламаның түсіндіру жағдайында негізгі халықтың арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Биылғы жылы енді түсіндіру жұмыстары қазіргі мынау пандемия жағдайына байланысты онлайн және офлайн режимде де жүргізілді. Бұл жаңа, қазіргі атап өтуге болады, бір жаңа әдістердің немесе жаңа нұсқалардың түрі деп атап өтуге болады. Бұл негізінен жаңағы мақсатты аудиторияларына осы деструктивті діни ағымның ықпалына сеніп кетуі мүмкін, немесе ықпалына еріп кетуі мүмкін. Сонымен қатар мынау вахталық методпен жұмыс істейтіндер, жұмысы жүрген жастар, сонымен қатар мынау оралмандар арасында, немесе жаңағы әртүрлі әртүрлі былай компактына тұратын этностардың арасында жүргізіліп тұрады. Түсінікті. Түсінікті. Енді қазір Сапарғали Әкімбекұлы және де құрметті көрермендер, қазір сіздердің назарларыңызға осы тақырыпқа байланысты біз бейне сюжетті ұсынғалы отырмыз. Одан соң хабарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз. Облыстық дін істері жөніндегі басқарманың қызметкерлері ғаламторға көшті. Дүниежүзілік желіде олар қостанайлықтарды деструктивті ағымдардың құрсауында ұстайтындарды тауып, залалсыздандыруға тырысуда. Мұны істеу мамандарға қиынға соғуда, өйткені діни бағыттағы сайттардың саны артып келеді. Өткен жылмен салыстырғанда олардың саны 2000-ға артты. Кибербақылау жүйесі бар. Бұл жүйеге 7000-нан астам сайт қосылды. Олардың 5000-нан астамы экстремистік деп танылды. Бұл сайттар Қазақстан Республикасының аумағында бұғатталған. Жұмыс осы бағытта жалғасып жатыр, дейді облыстық дін істері басқармасының бас маманы Нұрсұлтан Әбішев. Сарапшылар интернет арқылы халықты, әсіресе жастарды тәрбиелеу жұмыстарын жүргізу қажет деп санайды. Сондықтан олар қазір өз күштерін танымал әлеуметтік желілерге бағыттап жатыр. Онда мультфильмдер, профилактикалық бейнелер өткізіледі. Сұрақтардың бірі дәстүрлі діни қозғалысты деструктивті ағымнан қалай ажыратуға болады? Олар тек біздікі дұрыс, тек бізге бағыныңыздар, тек біз уәде етілген мақсаттарға жетеміз, дейді. Оларда тоталитарлық режим бар. Теріс діни ағымның бір ғана лидері бар және оған мойынсыну керек. Яғни деструктивті ұйымдар адамдарға манипуляция жасауға тырысады, дейді Нұрсұлтан Әбішев. Өздеріңіз білетіндей, пандемияға байланысты діни мекемелердің қызметі тоқтатылды. Сондықтан интернет бұрынғыдан да маңызды бола түсті. Нұрсұлтан Әбішев діни бірлестіктер өз жұмысын онлайн режимде жүргізетінін атап өтті. Бұл қызметтер мен дұғалар. Осындай онлайн жұмыс басқармада да жалғасып жатыр. Дөңгелек үстелдер мен кездесулерді бейне конференциялар алмастырды. Облыста 21 ақпараттық түсіндіру тобының жұмысы ұйымдастырылды. Құрамында 137 адам кіреді. Оның мүшелері теологтар, дінтанушылар, дін саласындағы мемлекеттік қызметкерлер, дейді дін басқармасының маманы. Департамент бүгінде облыста 10 конфессияға кіретін 109 діни ұйым тіркелген. Атап өтті. Мінекей осында бейне сюжеттен соң біз хабарымызды жалғастырамыз. Тағы да естеріңізге саламын. Бізбен онлайн байланысқа шығып отырған қонағымыз Қостанай облысы әкімдігінің дін істері бойынша басқармасының бас маманы Сапарғали Әкімбекұлы Әбдиев болып отыр. Сапарғали Әкімбекұлы, жалпы Қостанай облысында қанша діни бірлестік бар және олардың арасындағы қарым-қатынасты қалай бағалайсыздар бүгінгі күнде? Жалпы Қостанай облысында бүгінгі уақытқа бүгінгі күн жағдайын алып қарайтын болсақ 109 діни бірлестік тіркелген. Олардың 30-ы мынау ислам бағытындағы, 33-ы православ христиан бағытындағы, 4 католиктік бағыттағы, 41 протестанттық бағыттағы діни бірлестіктер. Жалпы діни бірлестіктермен жұмыс
олар негізгі жұмысы өздерінің діни шараларды жүргізу, заңы тек өздерінің ғибадат үйлерінің аумағында діни шараларын өткізіп отырады. Ал жалпы діни бірлестіктердің арасында қарым-қатынасты қарайтын болсақ, біз басқарма тарапынан 90 сайын деп айтуға болады. Сонымен қатар мынау рухани күніне байланысты діни бірлестіктің жетекшілерімен кездесулер өткізіліп тұрады. Кездесу барысында негізгі діни бірлестіктің жетекшілеріне немесе олардың басшыларына жеткізілетін осы қоғамдағы конфессиялық келісімді сақтау, жол бермеу, қандай да бір қайшылықтарға толеранттықты одан ары жандандыру, сонымен қатар мынау қазіргі қолданыстағы дін саласындағы Қазақстан Республикасының заңнама нормаларын сақтау, діни бірлестіктердің жақтаушылары немесе діни бірлестіктерге келушілер тарапынан қандай да бір заңды шоқтарға жол бермеу жөнінде тиісті мағлұматтар түсінікті жеткізіліп отырады. Түсінікті. Ал енді мынау олардың заңға қайшы бір іс-әрекеттері бар болып жатса, бұл қалай қадағалануы тиіс? Егер де заңға қайшы қандай да бір іс-әрекеттер болып жатса, бұл енді діни бірлестіктермен діни Қазақстан Республикасының дін саласындағы заңы нормалары мысалының бұзушылық Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 490-шы бабында қарастырылған. Қандай заң нормалары бұзылған жағдайда қандай айыппұлдар немесе жауапкершілікке тартылады. Енді діни бірлестіктер тарапынан егер қандай да бір заң бұзушылық болып жатқан жағдайда, егер ондай мәліметтер құжаттандырылып жатқанда, діни бірлестіктер болсын, онымен қатар соның басшылары немесе діни бірлестіктерге, діни олардың ғибадат үйіне келушілер немесе жақтаушылар тарапынан болсын, діни заң нормаларын бұзушылық жалпыға бірдей Қазақстан Республикасындағы азаматтарының немесе заңды тұлғаларға жалпыға бірдей есебінде жауапкершілік қаралады. Мысалы, жаңа атап өткендей, биылғы жылы басқарма тарапынан 11 факті мынау діни заңдылықты бұзу және жаңағы экстремистік бағыттағы материалдарды сақтау фактілері бойынша 11 факті анықталып, тиісті әкімшілік құқық бұзушылық хаттамалары тартылып, сот органдарының шешімімен 11 азамат 1 707 713 теңгенің көлемінде айыппұл салынды. Түсінікті. Яғни оларға өз сондай белгілі бір заңға байланысты оларды жазала түрлері бар дейсіз қалыптасқан. Енді тиісті заңмен қарастырылған заң нормаларын сақтау жөнінде. Түсінікті. Бұзбау жөнінде тиісті талаптар қарастырылған. Түсінікті. Енді мынау Қостанай облысында шетелде діни білім алушылардың саны жалпы бар ма? Көп пе? Олармен сіздердің тарапыңыздан арнайы жұмыстар жүргізілуі тиіс пе? Бүгінгі күнде сонда бір сәнге айналғанда барлығы сол шетелге барып сонда діни білімге алады. Жалпы Қостанай облыс көлемін алып қарайтын болсақ, енді қазіргі өздерінің жаңағы әртүрлі бағыттармен, әртүрлі жаңағы жолдармен шығып кеткен шетелде діни бағытта оқып отырғандардың ресми мәліметтері жоқ бізде. Жалпы діни шетелде діни білім алу үшін мысалы ең біріншіден біздің елімізде жаңағы діни мекемелер бар, діни медреселер бар, немесе бір семинариялар бар. Сол семинарияларда жаңағы медреселерде діни білім алып, одан кейін барып мысалы жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жолдамаларымен немесе олардың бір арнайы бағытталған өзара меморандумдардың шеңберінде шетелдегі діни жаңағы оқу орындарында, теологиялық оқу орындарында алуына жол берілген. Ал былай жалпы шетелге діни
шетелде діни мәлімі білім алу, теологиялық оқу орындарында өз беттермен діни алу, білім алуға Қазақстан Республикасының жаңағы өкілетті органдар тарапынан біз бұлардың қауіпсіздігі, қауіпті екендігі, егер де қандайда ожақтан діни заң өздерінің еркімен діни білім алып берген жағдайда олардың кейіртенгі дипломы біздің Қазақстан Республикасының аумағында жарамсыз екендігі жөнінде біріншіден олардың өздерінің қауіптілігін сақтау жөнінде тиісті түсіндіру шаралары жүргізіліп тұрады. Жалпы, мысалы, студенттер арасында болсын, жастар арасында болсын, осы бағыттағы жұмыстар тұрақты негізде жолға қойылған. Ал енді осы жас өспірімдердің заңсыз діни ағымдарға өтпеуіне бөгет болатындай қандай да бір іс-шаралар өткізілуі тиіс пе? Бүгінде сіздердің тараптарыңызда өткізіліп отыр ма? Енді мынау жастар арасында мынау жаңағы атап өткен ақпараттық түсіндіру топтары, оның жанындағы жаңағы жеке теологтардың немесе жаңағы дінтанушылардың, сонымен қатар мынау дін істері басқармасының мамандары тарапынан тиісті қандай жастарды, оның жас өспірімдер болсын, қандай да бір деструктивті діни ағымның еріп кетпеу, немесе сол ағымның идеологиясына еріп кетпеу бағытында тиісті шаралар жүргізіліп тұрады. Егер де мысалды алып қарайтын болсақ, қандай да бір енді қазір интернет жүйесі өте қатты дамыған ғой. Жастардың арасында көп азаматтар, азаматшалар интернет жүйесінде отырады. Қандай да бір деструктивті контенттердің ықпалына еріп кетуі мүмкін. Сондықтан біз осы діни ақпараттық түсіндіру шараларының барысында бұл интернет жүйесіндегі немесе соның ішінде әлеуметтік желілер арқылы қандай да бір діни тұрғыда мәліметтер алу, жаңағы деструктивті мәліметтер алуға дін қауіптілігі жөнінде тиісті түсіндірулер жүргізіп тұрамыз. Тек қана түсіндіру жолы емес, осы интернет жүйесінде экстремистік немесе қандай да бір діни мақсаттағы, діни бағыттағы материалды орналастыру немесе әлеуметтік желі арқылы оларды тарату, мысалы атап айтқан болсақ, жаңағы WhatsApp Messenger арқылы бір-біріне діни материалдар тарату, дін қауіптілігі жөнінде олардың әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңға сәйкес жауапкершілігі бар жөнінде түсіндіру шаралар жүргізіліп тұрады. Өйткені алып қарайтын болсақ, мысалы WhatsApp Messenger арқылы қандай да бір материалды тарату, ол азамат немесе азаматша оның экстремистік екен немесе жаңағы экстремистік емес екенін анықтайтын жөнінде мәліметтер білмейді. Сондықтан олар алдын ала таратпас бұрын біреуге оның анық-қанығына жету керек. Әрине, түсінікті. Сосын барып одан ары пайдалану қажет. Әрине. Енді осы жат ағымдарды таратушыларға жауапкершілік бүгінде қаншалықты күшейтілген деп түсінуге болады? Енді жауапкершілік, жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық заңдары бойынша жауапкершілік қарастырылған біздің тарапымыздан. Енді егер қандай да бір бұл қылмыстық жүйе болып жатса, оны енді құқық қорғау органдарының жаңағы қылмыстық кодекс, басқа да кодекстер бойынша шаралар қарастырылған шығар. Егер қандай да бір өте қауіпті заң бұзушылықтарға келіп жатса. Ал енді жаңағы біздің тарапымыздан осы әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңмен тиісті жауапкершілікке тартамыз. Сонымен қатар алдын алу жаңағы түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Бұлардың қауіптілігі жөнінде өте жауапкершілікке келетіні жөнінде тиісті шаралар жүргіземіз. Түсінікті. Осы не экстремизм идеологияларының алдын алу бойынша атқарылатын сіздердің тараптарыңыздан қандай жұмыстар бар айтарлықтай? Енді бұл
Бұл бағытта діни экстремистік, жаңағы террористік немесе деструктивтік діни ағымдардың идеологиясына алдын алу үшін алдын алу бағытында негізінде осы түсіндіру шаралары, мысалы атап өтетін болсақ, қандай да бір егер білмейтін, өзіне таныс емес бір интернет ресурс жүйесіндегі сайттар, интернет ресурс жүйесіндегі мәліметтерді өте ынтамен қарамау, егер интернетте қандай да бір дін уағыздаушылардан тиісті интернет арқылы мәлімет алмай, мәліметті осы облыс көлеміндегі орналасқан жаңағы ресми діни өкілдіктерден, дін істер басқармасының мамандарынан, немесе теолог мамандардан, имам мамандардан тиісті мәліметтер алып барып, өздерінің жаңағы сұрақтарына жауап іздеу керек. Ал мынау жаңағы интернет жүйесі арқылы мәліметті іздеу, бұл өте қауіпті деп атап өткім келеді. Түсінікті. Енді мынау бүгінгі мынау қазіргі миссионерлер қызметіне қандай баға бересіз, және мынау имам молдалардың міндеті негізі уағыз айтып насихат жасаумен ғана шектелу керек пе? Сіздің ойыңызша. Атап өтіп кететін қазіргі біздің облыс көлемінде миссионерлік қызметті 8 адам миссионерлік қызмет атқарып жатыр. Бұлардың барлығы енді шетел азаматтары, мынау Польшадан, Ресейден, Украинадан жаңағы келген азаматтар. Бұлардың негізгі шақырушылары осы облыс көлемінде ресми тіркелген Орыс православ шіркеуінің Қостанай Руни епархиясы, облыстағы мынау католиктік шіркеудің өкілдері, сонымен қатар осы екі негізгі діни бірлестіктің діни қызмет атқарушы азаматтар сол миссионерлік қызмет атқару куәліктерін алып облыс көлемінде қызметтерін атқаруда. Ал енді өзіміз Қазақстан Республикасы мұсылмандар діни басқармасы, мұсылмандар діни басқармасы тарапындағы имамдардың, молалардың қызметтері енді олар өздерінің аудандық, қалалық, ауылдық, селолық жерлерде орналасқан мешіттердің жетекшілері болып келеді олар. Жаңағы мұсылман басқармасының құрылтай құжаттарына сәйкес олар өздерінің сол мешіт діни шараларын жүргізеді. Діни мерекелерінде тиісті шара өткізеді. Енді мысалы кейбір облыс көлеміндегі, ауыл көлеміндегі мынау жаңағы деструктивтік діни ағымдардың, ислам бағытындағы деструктивтік діни ағымдардың идеологиясының тарауына жол бермеу мақсатында немесе қандай да бір осындай діни ағымның ықпалына ұшыраған тұлғалармен жұмыс жүргізу бағытында бұл кісілерді жұмылдырып отырамыз. Түсінікті. Сапарғали әкімбекұлы, мінекей бізге берген уақыт өкінішке орай өз мәресіне жетіпті, сондықтан сіздің осындай маңызды мәнді әңгіме үшін көп рахметімді айтамын. Ал құрметті көрермендер, мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.